Қазақстандық шаңғышы Анастасия Слонова 2015 жылғы универсиада барысында екінші медаліне қол жеткізді. Отандасымыз классикалық әдіспен 5 шақырымдық жарыста мәре сызығын екінші болып кесті. Жерлесіміз сайыс жеңімпазы атанған Ресей шаңғышысы Оксана Усатовадан 18,1 секундқа ғана қалып келді. Қола жүлде ресейлік Лилия Васильеваға бұйырды. Универсиада барысында Анастасия Слонова бұған дейін спринттік бәсекеде үздік нәтиже көрсеткен болатын. Атап өтсек, шаңғышылар сайысының алғашқы ондығы қатарында Анна Стоян мен Виктория Ланчикова сынды қос қазақстандық спортшы бар.